Алматы облысындағы кварцтың мол қоры өңірде металлургия саласын өркендетуге кең өріс ашып отыр. Қаратал ауданындағы кварцтан кремний балқытатын зауыт толық қуатында жұмысқа кірісті. Кәсіпорын жылына 10 мың тонна шикізат өңдеп, одан 5 мың тонна кремний алатын жағдайға жетті. Қазсиликон серіктестігі республикалық индустрияландыру картасына енген ірі жобаның бір бөлігі ғана. Тың жоба бір аудан экономикасын өркендетуге серпін берді. 400-ге жуық адамды жұмыспен қамтыды. Бүгінгі таңда комбинат өндірген кремнийге сұраныс артып, зауыт қуаттылығын еселеуге кірісті. Нәтижесінде Жетісу жерінде балқытылған металл шетелге шығарыла бастады. Біз шығарған өнім Қазақстан нарығын қамтамасыз етіп отыр. Сондай-ақ Ресей, Еуропа елдері мен Жапония сатып алуда. Біз қазір толық қуатына көштік. Ендігі мәселе барлық жұмысты автоматтандырып, қол жұмысын азайту. Өнімді халықаралық стандартқа сай етіп шығару үшін көшбасшы елдердің озат тәжірибесі қажет. Осы мақсатқа орай ақыштан шақырылған Кэмил Унанджела комбинатта кремнийдің сапасын жоғарылату уақытында жұмыс істеп жатыр. Кремнийдің құрамы неғұрлым таза болса, соғұрлым оның нарықтағы бағасы қымбат. Біздің басты мақсатымыз да осы, ең жоғары сападағы өнім ұсыну. Бүгінгі таңда біз оған қол жеткізе бастадық деп айтуға болады. Осы жерде балқытылған дайын кремний Өскеменге жөнелтіледі. Ал ол жерде қайтадан өңдеуден өтіп, таспаларға құйылады. Ал таспалардан елордамыз Астана қаласында күн сәулесінен қуат алатын батареялар өндіріледі. Яғни елімізде күн қуатын игеру бағытында атқарылып жатқан тындырылымды тірліктерге металлургиялық комбинат ұжымы өзіндік үлестерін осылайша қосып жатыр. Ал алдағы кезде оның ауқымы бірнеше еселеп арта түспекші. Қуаныш Қанатұлы, Мұрат Қазтұрғанов, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы.